Хей, сәлем, достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Аял Уинкс. Достар, сіздер менің арнамдасыздар. Бүгінгі видео менде блогерлердің фотоларын қайталаймын деп аталады. Де. Короче, достар, бүгінгі видеода мен деген үш блогерлердің фотосын қайталайтын боламын. Бірінші блогер ол бізде Мисс Айжан Кизеттің осы фотосын қайталаймын. Келесі блогер бізде Адина Мадинадағы Адинаның осы фотосын қайталаймын. Ең соңғы Арука Микстің осы фотосын қайталайтын боламын. Ендеше, бұл видео сіздерге қызықты болса, мен бастаймын, ал сіздер тамашалаңыздар. Сонымен, достар, ең алдымен мисс Сонымен, достар, ең алды Сонымен, достар, ең алдымен Мисс Айжан Кизеттің фотосын қайталау үшін бізге осындай сеточка, потом бандана и осындай футболка, қара жазулары бар. Қайда жүр? Осындай футболка қажет болады. Ендеше, сіздерге результатын түсіріп болған соң көрсететін боламын. Мисс Айжан Кизеттің фотосында бәрі де қып қызыл, менде қызыл болмағандықтан, барлығы қара болғандықтан, осы қараны алдым. Хей, сонымен, достар, мен Мисс Айжан Кизеттің фотосын қайталап болдым. Сіздерге результатын көрсетейін. Міне. Мынау менің фотом, а мынау Мисс Айжан Кизеттің фотосы. Сіздерге қалай, бұл фото ұқсамады деп ойлаймын, бірақ ұқсатуға тырыстым. Енді, достар, келесі біз Адина Мадинадағы Адинаның мынау фотосын қайталаймыз. Ол фотоны қайталау үшін бізге осындай майка керек. Менде ондай майка бар, сонда осы фотоны қайталауға кеттік. Сонымен, достар, мен бұл фотоны да қайталап болдым. Ендеше, результатын көріңіздер. Мынау менің фотом, мынау Адинаның фотосы. Бұл фотоны да мен барынша ұқсатуға тырыстым. Сонымен, достар, келесі фото ол бізде Арука Микстің фотосы болады. Ол фотоға бізге очки, осындай футболка, одан кейін осындай телефонның несі. Менде андай телефон болмады, сондықтан мен чехолмен түсіретін боламын. Енді барынша қайталап көруге тырысамыз. Сонымен, достар, мен бұл фотоны да қайталап болдым. Мынау Арука Микстің фотосы, ал мынау менің фотом. Результаттарын көріп, салыстырып кетіңіздер. Қай фото көбірек ұқсады, соны салыстырып кетсеңіздер де болады. Сонымен, достар, менің бүгінгі видеом аяқталды. Егер де бұл видео сіздерге ұнаса, лайк қойып, маған тіркеліп, комментарийда жазуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерден комментарийден ойларыңызды оқитын боламын. Қай блогердің фотосы менікіне, қай менің фотом қай блогердің фотосына қаттырақ ұқсады, соны комментарийға жаза кетіңіздер. Мен соны оқитын боламын және де сіздердің ойларыңызды да білу маған қызық. Ендеше, сіздермен бірге бол, ладно, сіздермен бірге болған мен, Аял Уинкс. Ендеше, достар, келесі видеода кездескенше, всем пока!